Облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамедов жұмыс сапарымен Уәлиханов ауданында болды. Кішкенекөл ауылында аймақ басшысы жабық үлгідегі жүзу бассейнінің құрылысымен танысты. Ол ұзындығы 25 метрді құрайтын 4 жолақтан тұрма. Алтын ЛТД серіктестігі жауапты іске шілде айының басында кіріскен. Шаруа келер жылдың сәуір айында аяқталуы тиіс. Это не фок построить, бассейн это очень сложно. Спорттық сауықтыру орталығына қарағанда бұл нысанды салу әлдеқайда қиын. Мұндай ғимараттағы ең маңызды дүние соғылатын аумақ. Құрал-жабдықтарға, тазалыққа мән беріңіздер. Спорт нысанында бассейнмен қатар жаттығу залы да жұмыс істемек. Облыс әкімі мұндай нысан аудандарда салына бермейтінін ерекше атап өтті. Өңір жетекшісі бір ауысымда 250 келушіні қабылдауға қауқарлы емхананың құрылыс алаңында да болды. Ғимарат келесі жылы пайдалануға беріледі. Шаруа кестеге сай жүргізілуде. Емдеу мекемесінің бас дәрігері аймақ басшысына медицина кадрларының тапшылығын айтты. Ауданға онколог, жалпы тәжірибелік дәрігер, хирург қажет. Кардиолога мы своего уже отправили учиться. Біз өзіміздің кардиологты оқуға жібердік. Ол резидентураға түсті. Биыл гинеколог жұмысқа қабылданды. Екінші гинеколог маман келесі жылдың сәуір айында декреттік демалыстан шығады. Мамандарды тартудамыз. Әкімдік көмектесіп тұрады. Бұдан кейін Ғауез Нұрмұхамбетов Жолдасбай Агро серіктестігінде салынып жатқан тауарлы сүт фермасында болды. 2024 жылы іске қосылғаннан кейін агроқұрылым басшылығы 6000 тоннаға жуық өнім алуды жоспарлап отыр. Жалайыр Агрофудс та осындай мақсатта. Аталған серіктестіктің Ақбұлақ ауылындағы фермасы 1300 басқа шақталған. Ол бір айдан кейін іске қосылады. 20 ноября приезжаю, приехать полностью все принять. Почему? Потому что объем работы большой. Ақбұлақ пен Кішкенекөлді аймақ басшысы жергілікті халықпен және диқандармен кездесті. Жүздесуде өзге ауылдардың да проблемалары көтерілді. Қызыл ту тұрғындары мектептің жөнделгенін қалайды. Многие здесь школы, они, ну, на самом деле, малокомплектные. Ауданда шағын жинақты мектептер көп. Стандартқа сай емес. Бірақ біз оларды сол күйінде ұстап тұрмыз. Жабу жайлы мәселе көтерілген жоқ. Жөндеуге келсек, біз есептеу жүргізейік. Ойланып шешім қабылдаймыз. Ал Ақбұлақ ауылының тұрғындары жолдың нашарлығына шағымдануда. Мы просим вашего содействия, поддержки в выделении финансирования на асфальтирование внутри поселковых дорог. Районов в текущем году ремонтируется. Биыл аудандағы 4 елді мекенде ауылішілік көшелер жөнделіп жатыр. Келесі жыл жұмыстарды жалғастырамыз. Бюджетті бекіту кезінде Ақбұлақ ауылына қатысты жобаны енгізуге болады. Ғауез Нұрмұхамбетов ауыл тұрғынына мәселе жерде қалмайтынын айтты. Ақбұлақ ауылында облыс әкімі Чехов атындағы орта мектепті де болды. Мұнда 70 оқушы білім алады. 2014 жылы нысан күрделі жөндеуден өткен. Бұдан кейін аудан әкімі Қайрат Пішембаев тұрғындарды сумен қамтамасыз ету бағытында атқарылған істі және ауылдардағы ахуалды баяндады. Бір ауылдарда қанша адамдар тұр? Әр ауылда әртүрлі. Иә, 300-ден 250-ден басталады да, 700-800 ғой деймін. Бізде қазір ауылдан көшіп атқан адамдар, отбасылар бар. Бірақ 2 жылдан қарағанда кішкене тоқтады. Ақжар ауданында Ғауез Нұрмұхамбетов Талшық ауылындағы жаңа орталық қазандықта болды. Қазандық 2021 жылы пайдалануға берілді. Мердігер ТСК Титан серіктестігі. Қазандықтың жобалық қуаты 10,5 гигакалорияны құрайды. Қазіргі уақытта 14 нысан мен 16 көпқабатты тұрғын үй қосылған. Облыс әкімі ауыл тұрғындарымен кездесті. Атақты пара биатлоншының әкесі Александр Герлиц жергілікті жолдарды жөндеуді сұрады. Довели до Восхода, села Восход. Жол Восход ауылына дейін жөнделді. Өкінішке қарай Баймырза мен Горковский назарсыз қалды. Өз ауылымыздан Восходқа дейін 30 шақырым. Осы аралықта 1 сағатта еңсереміз. Бейінді басқарма басшысы бұл елді мекендерге апаратын жол келесі жылдан жөнделетін айтты. Талшық ауылындағы Батыр жабы хоккей корты алыстан көз тартады. Жаңа нысанның ішінде футбол немесе хоккей ойнағаннан кейін душ қабылдауға болатын және киім ауыстыратын бөлмелер бар. Сейчас на площадке находятся и хоккеисты, и футболисты. Он в круглогодичном режиме должен работать. Аймақ басшысы жылу желілерінің құрылыс барысында тексерді. На сегодняшний день всю крупную трубу закончили. Бүгінгі таңда үлкен құбыр толығымен тартылды. Бұл барлық жұмыс көлемінің шамамен 70% құрайды. Жүктелген істі 20 қарашаға дейін толық аяқтауды жоспарлап отырмыз. Ғауез Нұрмұхамбетов Ақжар ауданының агросектор өкілдерімен кездесті. Олардың азық-түлік корпорациясы алдында бірқатар міндеттемелер бар. Шаруалар болашақ астық есебінен егіс алдында ұйымнан қаржы алған екен. Қайтарылуы керек ақша 370 миллион теңге.
Алайда бул Валиханов пен Акжар ауданы дихандарына кыйынга согуу мүмкүн. Сейчас только дают качество зерна, по которому будет возврат, поэтому я думаю, что на следующей неделе мы сформируем уже точный пул, кто пойдет на пролонгацию. Сапар соңында облыс әкімі 3000-ға жуық ірі қара бағылатын Тәуіт ауылындағы Бекет шаруа қожалығына соқты. Мұнда 73 адам жұмыс істейді, жалақы 210 мың теңге. Қожалық өкілдері гидропоника әдісі арқылы мал азығын өсіреді. Аймақ басшысы Нұркат Агро серіктестігінің диірменінде де болды. Кешен тәулігіне 45 тоннаға дейін өнім шығарады. Байболат Бектемірұлы, Дарья Пшминцева, Александр Янсын, МТРК.